Бәлінші ефтер. Басымыз қосылса, әңгіменің арқауы тек қана бәлінші ефтер. Сөзімізге мысал болатын тек қана бәлінші ефтер. Жақсылығын асырып, мақтасақ та, ол бәлінші ефтер жайлы. Жамандығын ашынып, даттасақ та, ол бәлінші ефтер жайлы. Табысқа жетіп, биікке өсетінде, жолы болмай кері кететінде бәлінші ефтер. Ал ең қызығы, жұрттың аузындағы бәлінші ефтер алыста да емес, ақышта да емес, Қазақстанда ғұмыр кешіп жатыр екен. Атаңызға айналған бәлінші ефтер. Хай, болдыңдар ма тамақ ішіп? Болды ба та берейін? Бол, бол, бол. Ал қол жайындар. Асың, асың, асыңа, вақыт қонсын басыңа. Жолда апат жоқ болсын, серік балам тоқ болсын. Банкте адам көп болсын, ипотека жоқ болсын. Айгүлдің қолы ем болсын, ауру сырқау кем болсын. Ерік жаңа жұмысқа аман есен орнықсын. Амин, амин. Әсел қызымның бүгінгі емтиханы сәтті өтсін. Ал, оумин. Ал, қалмаңдар жұмыстан, ай. Дұрыс бол. Тиме, тиме, ай. Тиме. Үш мұ? Кетті бе бәріш, ұлдап? Ай, кетті ғой. Онда екіміз дұрыстап бір шай ішейікші. Ай, сұстыр жүгеш. Әр қазақтың баласының ақ жолықты апасы бар. Ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана ақыл айтар солар ғана. Жол күзеткен тұңғыш ұлы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен. Айгүлдей бар мөлдеге ақ халатқа киінген. Күніменен түніменен пайда көрім деп несиеден. Берікте жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсер арубыздары жүрген риза боп. Ал еріктің көлемі атқаратын жұмысы жоқ. Атасы мен апасының еркеше бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын зар. Аға лейтенант Пәленшеев Серік. Көбіс қырсан ақшан аз болады деген ырымға мүлдем сенбейді. Ысқырығы жер жарады. Қалай-қалай дейді мұны машинаны? Ата лейтенант, аға лейтенант Пәленшеев, құжаттарыңыз. Құжаттарыңыз деймін, сіз ана Бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кеттіңіз. Мен рапорт, протокол жазам, айып бұл түрейсіз. What? I don't understand you. Әт протокол үшіне айып бұл үш. Please, деймін де? What? Please, you should speak in English. I don't understand you. Түгі, мұнау ғандышты ғой. Е, біздің мұнау протоколы бар ғой, тіл таңдамайды. Қазір жазам, екі жылға жүргізуші көлігінен айырласын, ұқтың ба? Түш берсен. Аға, тоқтаңыз. Қалжың қойынды. Жүбері салсаңыз бір жылға. Қазақсыз қойынды. What? Жүбері салсаңыз. What? I want to ask Larry's. I love his even at Chupa Chups and Straff. Hey, Straff. Ahoy. Come, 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 baby. Come on, baby. Come on. Please, I love you. Yes, yes. Сәлеметсіз бе? Ипотека, несие, той, құдалық, мәшине, кез келген мақсатта несие беремін. Сіздің ақшалы болғаныңыз, менің бақытты болғаным. Пәленшеев Берік, банк қызметкері, несие беруден әлем чемпионы, бойдақ. Ең сүйікті мақалы, несие 100 жылдық, ипотека 1000 жылдық. Ия, ипотеканың негізгі талабы бойынша сіз алдымен несиенің 10% төлейсіз. Содан соң 20 жыл қаласын несиені, мына жерде мені көрсетілгендей, жылына ипотеканың ставкасы 17%. 17? 17% ғой. Сонымен пәтерді аласыз ба? Аламын онда. Онда біз мына жерге мені қолыңызды басып. Мысалы! Отырыңдар! Көтер қолыңды! Қолай деймі! Көтер қолыңды! Не мұ?
Не мұ? Мына тоном ом мынау. Ой, е балақай, арыңыз. Нағыз тонау деген, нағыз тонау деген мынау. Кеңіз. Оны қарамаңыз, қолыңыз қойыңыз, мына жерге қойыңыз екен. Содан кейін сіз сонда 20% мен төлейтін боласыз ипотека. Е балақай, арыңыз не болса? Кет тұр. Кет. Ассалаумалейкум. Айсал. Резюме тастап кетейін деп едім. Бәленшеев Ерік. Негізгі жұмысы жұмыс іздеу. Жұмыс іздеу саласының еңбек сіңірген қайраткері. Жұмыс іздеп жүргеніне мінекей 5 жыл толады. Бойдақ. Себебі жұмыс іздеуден қолы тимейді. Жұмыскер іздеп жүр екенсіздер ғой. Иә. Қандай жұмыс іздеп жүрсің? Қандай жұмыс болғанда сол ел қатарлы бір қарапайым бір бастық болсам ба деп қоямын бір ойым. Қалай сонда? Қалай? Сіз жұмыстан кетеді деді ғой. Сіздің орныңызға мен лайықты сияқтымын сол бағымды сынап көрейін деп осыңға. Қалай мен жұмыстан кетеді деп. Сіз бұрын соңда үлкен қызметте жұмыс істедіңіз ба? Істемегенбіз қай жерде. Тәжірибем де жоқ, ноль. Еш жерде жұмыс істемегенсіз? Жоқ. А, онда сіз Америкада білім алып келдіңіз ба? Немене? Америкада білім алып келдіңіз ба? Жоқ, оқыдым ба, қаяқтағы Америка? Балаларымыз сол орта мектепті бітірдік қой бәріміз, балалар. Балалар бітіргені бар, бітіргені бар. Орта білім. А, түсіндім. Сіздің әкеңіз немесе бір туысыңыз үлкен қызметте істеген болып отыр ғой. Папам не ғой? Зейнеткер. Бір алып баратқан туысқан да жоқ ондай. Ешқандай туысқаны жоқ. Жоқ әлде сіз тексеріспен келдіңіз ба? Немен? Тексеріспен. Жоқ. Тексеріспен келмейсіз. Бөлімі жоқ орда. Сонда қалай бастық болып жүрсіз? Не істей аласыз сонда? Қалай не істей аласыз? Стол көтерін айтсаңшы маған. Бола ма? Болды. Болатын болса қалайын, болмаса қамай ақ қояйын. Сіздей адамдарды бар ғой. Вообще қуып жіберу керек басқа жаққа, түсіндіңіз ба? Немене қайта-қайта бір емес, екі емес бағаны кіріп жатыр қой мына жақта. Адам сияқты келдік қой саған. Тұрып алып шошаң кет. Былай бір өтесіңдер. Адам басына шығып аласыңдар әбде. Шапар! Есті артынан жапар! Түсіндің ба? Деп бастықтар сияқты айқайлай аламын қалай? Жоғал көзімнен бар мен бар екінші келіп жоға бұл жерге. Құры бар! Құрындар ана бәледі. Қызық па деймін өзінің? Шайды. Үндістанның оңтүстігінде, Брахмапутра штатының Гуарати тауының етегінде, күз бойы күн шуағына шомылған таңдаулы шай жапырақтарынан жасалған. Шайды терген Аванти есімді қыз. Жасы 17-лерде. Неменеге қиялдап отырсың? Ішіп отырғаның алма сусын ғой. Ата мен апа. Үнді шайы мен үнді телехикаясының фанаттары. Шай ішуден әлем чемпиондары. Күнделікті нормасы 150 кесе шай ішу. Бас ауырғанда кесе саны 300-ге дейін жетеді. Қонақ келгенде 400, қонақ кеткенде 600-ге дейін барады. Маған не дейсің енді? Күтіп-күтіп шайыңды шаршадық қой. Бұп деме, мен саған шайды бүгін жапонша дайындап берейін деп жатырмын. Ол қалай шығар? Кеше сериалдан көрдім. Ай шіркін, жапондардың шай ішу рәсімі керемет қой. Қазір сондықтан мен саған бүгін шайды жапонша берем. Мінекей,
Пәленшеева Асел. Мұнай және Би Академиясының студенті. Қызыл дипломмен бітіргісі келмейді. Себебі қызыл тіс оның ақ телефонымен үйлеспейді. Балам, на қоқым жиғыш, бай боласың. Қойыншы, апа. Өй, сен Билл Гейтсті білесің бе? Білем. Әлемдегі ең бай адам. Сол кішкентай кезінде қоқым көп жеген екен. Е? Ой, ата, қойыншы, әкем қоқым жүргеніне 40 жыл болды ғой, тік байтын түрі жоқ. Өй, мұнау не дейді? Еркеш, осы үйдің кенжесі, Серіктің ұлы, атасының баласы, атасы жоқта апасының баласы, апасы жоқта көкесінің баласы, қысқасы болашақ бизнесмен. Олай болса мынау мамаң үшін. Мынау папаң үшін. Ана. Атаң үшін. Дүді ғой деп үшін. Мынау апаң үшін. Ана. Ой, не алайын сол. Мынау елдос жиенің үшін. Әне, ой, алтын. Қалбек нағашың үшін шай ішіп қояды менен барып. Туф осы қазақтарды туысқандар бітпейтін ай. Мынау жеңгелер үшін. Тойдым. Болды, тойды, тойды. Сен жейсі ғой. Өзіңде жеңгелер үшін. Әй, бүгін соңғы күн. Банк бойынша біздің бөлімші ең төменгі көрсеткішке ие. Неге? Бүгін анау жылдық жоспарды тапсырасыңдар, дайын ба? Дайын. Ей, сендер не төртінші кварталды әлі тапсырмағансыңдар ма не? Иә, тапсырмадық. Ей, ана клиенттер күнде хабарласып ой байлап жатыр. Кім кінәлі бұған? Бекболат қой. Бар, арызын жазсын да жұмыстан құрысын, тез! Бол! Солай айт бар! Айта алмаймыз ғой адамға. Неге айта алмайсың? Сенің қоласында істемеймін. Құрыңша, өзіңіз айтыңызшы, айта алмаймыз. Неменеге мені айтады екеніне? Енді ол сіздің туған ағаңыздың баласы ғой. А? Енді өз. Қайда жүр өз? Тайландта. Онда не істеп жүр? Ауырып, емделіп. Қай жер ауырып? Енді бетінен енді бір безеу шыққан ба соң Тайландқа барып алып келем деді ғой. Жарайды, енді орнына біреуді қалдырып кетпей ме? Кім еді орынбасары оның? Ораз ғой. Оңбаған, сол кінәлі. Арызын жазсын да кетсін ана Ораздың жұмысынан. Солай айтпа, тез. Онда шығара алмаймыз аға. Неге шығара алмайсың? Өткізіп қойғаны бар ма? Жоқ, сіздің туған нағашыңыз ғой. Е, туған інім болса да құрсын жұмыстан, жұмыстың аты жұмыс. Қазір. Алло, иә. А? Ой, Әси апай, саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы. А, Ораз, иә, Ораз, жақсы. Иә, сыртынан қарап тұрам. А, иә, иә, а? Айлығын? Иә, иә, айлығын көтеріп көрем. Иә, иә. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы. Қалсын әлгі Ораз. Давлениең көтеріліп кетті ғой. Шай ішейікші. Раушан, маған көк шай алып берші. Осы қазақтың түбіне жететін осы туысқансыздық. Содан басқа жек көретін нәрсем жоқ. Сәлем бердік, атасы. Сәлем бердік, құдаға. Ақ жездеме бір сәлем. Сәлем бердік, ағатай. Егіз сабайын алай.
Al Өркеш. Қалғанын сен бүжіп қой. Жақсылап бүжі, тап-таза қылып. Есін ата? Ой, сүйекті жақсы бүжіген жігіттің әйел әдем болады. Сонда Анжелина Жолин, күйеуі сүйекті әбден бүжіған ғой деймі? Ай, жарығым менің ақылдым. Анжелина Жолидің күйеуі Брэд Питт сүйек қанаған бүжіп қоймай. Мына қоқымды да көп жеген екен бала кезінен. Қоқымды көп жеген адамның байлығы да мол болады, әйелі де сұлу болады. Сондықтан менің балам қазір мына қоқымды ат деп шек қояды. Кел, ай, атанайды, қылған нәжі шек қояды. Оба ғой. Жорығым. Валентиева, емтиханға жақсы дайындалып келіпсіз. Бүгінгі емтиханда сізге 4 деген баға. Жарайсыз. Рахмет, ағай. Оғаш жоқ. Мен Паленшиева Асел, Алматы мұнай және биоакадемиясының 2-ші курс студентімін. Бүгін геофизикалық құбылыстар мен сапраматтан емтиханды өз күшімен тапсырдым. Эстафетаны Маржан, Айжан, Айдос, Марат және де бүкіл РВС 22 тобына жолдаймын. Мінекей, анализдеріңізді әбден тексердік. Енді нәтижесінде бірталай сырқаттар табылды. Бүйрегіңізде тас бар екен, гастрит, асқазаныңызда аздап ақау бар екен. Ең қызығы, сізде аллергияның бір белгілері болып тұр. Қалай сонда? Солай. Жоқ, мүмкін емес. Айгүл, Пәленшиевтер әулетінің жалғыз келіні, медицина қызметкері. Мүмкін. Сонда қарында сіз мені ауру дегіңіз келіп тұр ма? Енді анализіңіз көрсетіп тұр ғой бәрін. Сіз онда ешқандай ауру емессіз, сап-саусыз. Сәлем аласыздар ма? Жақсы ма, қарағым. Еркешташ, не алып берейін? Шай ішем. Сен осы шайды үйде ішпейсің бе? Жоқ, салқын шай ішем. Не қазір қыс қой. Далаға шықсаң тез салқындайды ғой. Ой, анау бөтелкедегі шайды айтамын. Жарайды. Қызым ай, ана салқын шайды берші. Қанша? Сізден 100 теңге. Үймін. Үхм. Үй! Мұнау не? Шай бөтілкен түбінде ғана ғой. Қоя беріңізші, бізде оңтүстікте шайды сүйтіп құяды. Балам. О, ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Мен мынандай несие алсам деп. Сіз өте дұрыс келдіңіз. Әне беріңіз, қандай соммада? 3 миллион. 3 миллион теңге, керемет? Жоқ. Доллар. 3 миллион доллар? Иә. Қандай мерзімге? Бір. Бір жыл. Жоқ. Бір ғасыр. Бір ғасыр? Иә. 3 миллион доллар, бір ғасыр. Иә. Қаз, есепті көрейін? Есепті ше. Бір ғасыр дегеніміз ол 100 жыл. Әрине. 100 жылды сіз 14 пайызбен аласыз. Сонда сіз айына 18.345 долларын төлейсіз. 18.345 доллар айына. Пенсия 57.000. Астымақы қанша қайтарам? Үстінен мерзім біткені кейін 23 миллион доллар. 23 миллион доллар, а? Мерзімін ұзартуға бола ма? Қанша жылға? 300 жылға. 300 жыл? Иә. Кәс. 300 жыл. 300 жылға бөлетін болсақ, сіз айына 4,5 мың доллардан төлейсіз. Үстіндегі үстемақысы 85 миллион доллар болады. 4500.
Ага, бір сұрақ қойсам бола ма сізге? Сұрай ғой. Мынау несиені неге 300 жыл қалайын деп жатсыз? Ұрпағымның есінде мәңгі қалу үшін. Еш қашан ұмытпас. Еркеш. Балам. Не болды ке? Қарасы жүрін жағына. Қалай жұдай? Бақсы? Күндерімді кеш. Несі? Қарайында. Бес ақшым ғой менің, бес ақшым. Ей жаным, бестерінен. Әй, балам, не мұнау екілер? Ә? Сен бала өзі мұнаны көрмегеніңе біраз оқпаған шығар, ә? Ә? Әй, сен білесің ба, мынаны қазір шешеңе көрсетсем? Кірдің ғой қораға. Ке, енді бірден шешек та өзіміз ғой. Екі алып. Осыдан кейін екі алып. Сөйлесем сосын мен сенімен. Әй, жан. Айттым ғой, осы бала асырайды деп. Күнім ғой, күнім. Қанша беріп кетті ғой. Әкесінің асыраушысы ғой, әкесінің. Аға, мінекей. 3 миллион доллар, 300 жылға. Рахмет. Мен, Құзырғалиев Қайырғали, 3 миллион доллар кредит алдым. 3 миллион доллар несие алдым. Өмірімнің соңына дейін төлейм. Эстафетаны ұрпағыма, бүкіл үрім бұтағыма сеніп тапсырамын. Әрбеткен барлық әрі уақыттарға бақыштадық. Өмірімен тегірсін. Ал, көріндіктеріңізді дайындаңызды. Мен емтиханнан 4 алдым. Әй, жарайсың. Қына. Әй, папасының қызы ғой бұл, папасының. Рахмет. Өй, қолымай. Мұна жерде өзің ала ғой. Рахмет. Өй, әй, не алайын сау. Аласының пенсиясынан. Аға. Аға, мен 4 алдым. Көрек кән. Ал, банкер. Доллар беретін сар. Неге аз? Девальвация. Осқанда рахмет. Ал менен пицца онда. Мұнан бір қайдан? Мұнан бәрін тарат алмағаным үшін жұмыстан шығарып жүрдім. Неге? Жалпы, пицца тарату менің жаныма жақын емес екен. Жаңа жұмыс іздеймін ғой деймін. Пицца таратпасаң, көршілерге шелпек таратып кет. Бір! Шелпек? Ой, тұқты. Телефоныңды берші маған. Телефоныңды берші? Қан, селфиле дейік бір. Депізден сүйіптік. Кел, тұра қалды. Ой, жүнгі? Үй сенді тұр. Мен пәленшейіп түгінші. Әлемдегі ең бақытты отбасының мүшесімін. Эстафетаны бүкіл Қазақстанға жолдаймын.
Әр қазақтың баласының ақ жолықты апасы бар, ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана, ақыл айтар солар ғана, жол күзеткен дұңғы жолы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен, айгүлдей бір мәдбеке ақ халатқа киінген. Күніменен түніменен пайда көрім деп несиеден, берікте жүр бұл үйде ақшы сана күйінген. Әсер, ару бұзары жүрген риза болып.